Сәлем, достар! Сіздермен Казбей. Бүгін мен не үшін видео түсіремін деген сұраққа жауап бергім келіп отыр. Және де, құрметті көрермендер, мен осы видеоны негізінде мен басында ойладым. Мен де осы кейбір ютубтағы видео блогерлерге, летсплейщиктерге көп қызығатынмын. Осы олар не үшін видеоды түсіреді деген ойда болатынмын мен. Олар не үшін ютубқа видео салады, ол не үшін керек деген сұрақтар менде туындайтын еді. Соған мен осы ютубта қарай қарай келе, осы олар осы түсірген видеолар үшін ақша алатыны туралы білдім. Менде маған да сондай ой келді, неге мен түсірмеске деген сияқты. Сосын мен енді кішкене болсын аз ақша табуға былай керек болғандықтан, енді ақша табу үшін осы видео түсіріп жүрмін. Маған да басында олар сияқты бағанағыдай влогтар, тағы да басқа нәрселер түсіруге болатын еді. Бірақ мен ол кезде мен ондай қатты, қалай айтсам болады, видеомонтаж, фотомонтаж сияқтыларды ондай қатты істей алмаймын. Барынша өзімнің видеоларымды монтаждай аламын. Осы алдағы уақыттарда мен осы барлығын қарастырамын. Және де бірақ қазіргі таңда бәрісі күліп жатады, осы видеоблогерлер, не мындай өз өзін видеоға түсірген қызық, олар түсінбейді. Бірақ та осы ютубқа қызығушылық болса, бәрін де жасауға болады. Осы сіздер де істей аласыздар бұндайды. Ол үшін тек сізге ютубта аккаунтыңыз болса, тек осы видео түсіруге деген қызығушылық болу керек. Сол болса, бәрі жеткілікті. Осы видео түсіруге арналған штатив, олар ол маңызды емес, видеокамераңыз да маңызды емес. Сіздің видеокамераңыз жақсы түсіретін болса, болды. Тек қазір мен сіздерге ютубтан қалай, мінекей, сіздерге осы видеоны түсіру үшін бірінші сізге бір ютубқа кіру керек, ютуб сайтына кіру керек ол үшін. Сосын сізде «Войти» дегенді басып, ютубтағы аккаунтыңызды ашу керек, ютубқа тіркелуіңіз керек бірінші. Қазір менде интернет не болып қалыпты, интернет жақсы жасап тұр еді, жоқ, қазір пауза қоя тұрайын. Мінекей, осы тіркелесіз. Міне, мына жерде сізде «Войти» деп тұрады. Сол «Войти»дің үстінен басып, регистрация жасап алуыңызға болады. Сосын жасап алғаннан кейін сіз күн сайын тек бос уақытыңыз болса, уақытыңыз болса, тек видео түсіре беріңіз. Тек осы подписчик санын көбейтіңіз, просмотр санын көбейтіңіз. Сосын осы подписчиктеріңіз көбейгесін, басқа да ютубқа қатысты программамен, осы сайттармен партнер болсаңыз, сізге ақша түседі. Яғни айтқанда, сіздің подписчигіңізге, просмотрыңызға байланысты сізге бір белгілі бір мөлшерде ақша түсіп тұрады. Осылайша сіз үйде далада жұмыс жасамай ақ, тек үйде отырып, осы видео түсіріп, осы ақша табуға болады. Жолдары өте оңай, тек қызығушылық керек. Сіздермен болған Казбей. Сау болыңыздар! Ютубқа тіркеліп, каналдарыңызды ашыңыздар.